Қайрылы күн, эфирде Эмениус. Аптаның айшықты оқиғаларын сіздермен бөлісетін мен, Дамира Дәулетқызы. Алдымен университетіміздің басты жаңалықтарына аңдатпа. Әлкей Марғұлан мұрасы ұлттың рухани байлығы атты мәдени рухани шара өтті. Волейбол бойынша спартакиада жеңімпаздары анықталды. Баскетболдан Мұсахан Қанапиянов колледжінің командасы жеңімпаз атанды. Быйыл ұлттық археология мектебінің негізін қалаушы, академик, ғалым Әлкей Марғұланның туғанына 120 жыл. Осы мерейлі датаға орай университетте Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейімен бірлескен Әлкей Марғұлан мұрасы ұлттың рухани байлығы атты мәдени рухани шара өтті. Жиынға гуманитарлық ғылымдар жоғары мектебінің деканы Анар Кәрімова, оқытушы профессорлар Сейфеддин Сүтжанов, Әділбек Әмренов, археологиялық зерттеулер институтының ғылыми қызметкері Болатбек Мұзафаров қатысып, Әлкей Хақанұлының еңбегіне қатысты баяндамалар жасады. Сонымен қатары Бұқар Жырау музейінде сақталған Әлкей Марғұлан, Шәкен Айманов, Жүсіпбек Аймауытов, Қаныш Сәтбаев сынды ұлы тұлғаларға қатысты құнды жәдігерлер көрмеге қойылды. Жақында Әлкей Марғұлан атындағы Павлодар педагогикалық университетінің қызметкерлері мен оқытушылар арасында дәстүрлі спорттық спартакиадасы басталған болатын. Жарысқа барлығы 7 команда қатысып, баскетбол, волейбол, қысқы эстафета, шахмат, тоғызқұмалақ, үстел теннисі спорттары бойынша бақ сынап жатыр. Ойындар өз мәресіне жетуге жақын. Волейболдан финалдық кезеңде өнер және спорт жоғары мектебі мен жаратылыстану жоғары мектебінің ойыншылары бір-біріне лайықты қарсылас болды. Нәтижесінде өнер және спорт жоғары мектебінің командасы жеңіске жетті. Жаратылыстану жоғары мектебі екінші орыннан көрінсе, әкімшілік командасы үшінші орынды еншіледі. Спартакиада аясында өтіп жатқан баскетбол жарысы да өз мәресіне жетіп, жеңімпаздар анықталды. Баскетбол бойынша ерлер арасында Мұсахан Қанапиянов атындағы жоғары колледж командасы жеңімпаз болды. Екінші орынға гуманитарлық ғылымдар жоғары мектебі ие болса, үшінші орынды педагогика жоғары мектебі еншіледі. Әйелдер арасындағы баскетболдан тағы да колледж командасы үздік шықты. Өнер және спорт жоғары мектебінің арулары екінші орынды алса, жаратылыстану жоғары мектебі үшінші орынды еншіледі. Марғұлан университетіне отбасы банк өкілдері келіп, тұрғын үй алуға арналған жаңа бағдарламалар туралы ақпарат берді. Отбасы банкі Павлодар облыстық филиалының бас маманы Қайрат Абдымов бастаған қаржылық кеңесшілер депозит ашудан бастап конкурсқа қатысу, үй алуға дейінгі қадамдар туралы айтты. Сондай-ақ баспанаға бағытталған Отау, Ертіс жастары, Шаңырақ бағдарламаларының талаптарын, шарттарын түсіндірді. Әсіресе жас мамандар үшін Ертіс жастары бағдарламасының тиімділігі зор екенін атап өтті мамандар. Бұл аптаны осылай қорытындыладық, сіздермен бөлісетін жағымды жаңалықтарымыз көп болғай. Келесі кездескенше, Эмениуспен бірге болыңыздар.